Не, аннивасия, сэмбрге роз. Бүгін мен сізге Life Goals On ғаршылған скринбукты көрсетемін. Скринбукта бізде. Бүгін жасап шығардың бәрін. Бірақ бұл жерде мен бетін алмасам да бұл керемет көрінеді екен. В общем, меткен мен мұна жыртағы алдыңғы төрт беті менде шелпе бол қалды. Төрт беті шелпе бол қалды дегенде төрт беті неудачына бол қалды еткені мен ол жерді өзім қидым. Мен қиятыным мынау. Сондықтан да менде профессиональный резко керек, мен профессиональный резканы алу үшін маған біраз ақша керек болады. Сондықтан да пока профессиональный резканы ұмыту керек. В общем, менде осындай нәрсе пайда болды. Осындай Life Goes On Screenbook. Screenbook деген альбом клиптің ішіндегі кадрлар. Мен бүкілін бұның бәрін скрин, бүкілін скринға түсірдім. И сол бойынша дизайн ойлап таптым. Бұл жерде, конечно, пока что қисық, өйткен мен бұл жерде байқамай қисық қиып алдым. Бірақ келесінде өте әдемі шығады деген үміттемін. Бұл жерде бұл артқы беті. Бәрінің сахнада айтып отырғаны. Бізде бұл альбомда BTS бүкіл өзі жасады. Сондықтан да бұл скринбук просто альбом емес. Клиптағы нелердің скриндары. Кадрлардың скриндары. Бұл жерде бәрі ішінде наугат кетеді, өйткені мен жасаған кезде оны өзінің рет-ретімен жасадым, қалай болды. Ал потом ішіне салып-салып істегеннен кейін бұның ішіндегі порядок өзгеріп кетті. Бірақ матовый бумага. Матовый бумага мен сатып алдым, және неде сатып алдым. Краска. И поэтому бұл one bokeh. Күшті көрінеді. Мына жер қисық болғанмен, сіздер маған назар аудармаңыздар, өйткені мен бұны ошибочно қиып алдым. Негізі қисық болмаған, түзу болған. Арасы да мына жерде қисық болуы мүмкін. Но это понятное дело, өйткені менде профессиональный резко жоқ, поэтому профессиональный резко жоқ болғаннан кейін менде осылай қалып қояды. Профессиональный резко болған кезде бүйтіп ұстап тұрады да ол үстінен. И мына жерден бүйтіп қиып өтеді сразу. Бүкіл бір дебет болады. Мен сол кезде издательстводан жұмыс істеу еді. Университетте мен лотта жұмыс істеймін, және программист болып жұмыс істеймін. Сондықтан да сол жерде мен уже көрдім қалай жұмыс істейтінін. И мына жерде мен өзім тестім почта шиламен, и скрепка тықтым. Скрепка тест отырып каждый күн бір тестке тыққан өте қиын екен, если честно. Мен сіздерге ашып көрсетемін, бірақ қисық болғанмен оған назар аудармаңыздар. Міне осындай беттен басталады. Ну конечно, бұл рет ретімен жасалған, сондықтан да мына жерде прям рет ретімен көрініп тұр. Бірінші бет, екінші бет екен. Ну, Джунгуктың несінен басталады. Скринбук болғаннан кейін получается осылай шығады. Бір-бір скринбуктен. И коллаж просто. Просто коллаж. И мына жерде тоже келесі бетті ашсақ. Міне рет-ретімен кетпейді бұл жерде. Өйткені айтып отырмын ғой, мен рет-ретімен жасағанда рет-ретімен жасалады. Ал ішіне салып бір-біріне бекіткеннен кейін бұл рет-ретімен салынбайды. Получается әртүрлі болады. Мына жерде Намджун бізде хан өзенінің қасында ылғи жүретін еді ғой, и получается бұл жерде ол жүре алмайды. И шаң, конечно, осы жыл бізде бүкілімізде қатты ауыр жыл болды. Қиындатып жіберді, бүкіл жұмыста қиындап кетті. Дистанцион анау мынау бәрін үйренуімізге тура келді. Но келесі жылға үміт артамыз, бәрі жақсы болады деген үміттемін. Сондықтан да өзіңізді қорғап маска киіп жүріңіздер деп айтқым келеді. Придется, потому что өзіңді қорғау керек. Келесі бет. Туннель. Кореядағы туннельдер бәрі бірдей сияқты, мне кажется. Или бір туннель ма, сондай бірдеңе. Видің взгляды. Ви. Бұлар прям мен качественно болады деп ойлаған жоқпын. Қараңыз качествосын. Бұл просто скрин, но качество кетемет. Көбісі қара краска, менде лайф каузонға кетті. Эйфорияның күнін мен уже шығарып қойдым тоже, оны жасаймын, я сіздерге көрсетемін тоже. Бірақ ол жерді мен қимайтын боламын енді. Но бағанағы басындағы менде дизайн, қандай обложка, қандай дизайн істерін білмедім. Мен сіздерге QR кодты айтқан жоқ кедім ғой. Бұл QR кодпен сіздер өтсеңіздер клипқа тап боласыздар. Life Goes On-ның клипіне тап боласыздар. Сондықтан да мен кредитті көрсеткенім, бұл кредит для меня. Өйткені бұны мен ойлап тапқан жоқпын, бұл клиптағы нәрсе. И және де скринбук, мен өзімнің атын жазып қойдым, что это мен істеген скринбук екенін. Получается, вот бізде Джунгук бізде камдуңнем, қалай түседі, видеоны түсіретін бір үлкен адам, продюсер ме еді, мейкинг продюсер ме еді, короче видеоның продюсер, камераның
Но это мило было. На жерек тоже аркасын скринга түсіріп, я қойып отырған мен үшін керемет сезімде болды. Біз ешуға тезірек жазылып кетеді деген үміттемін, конечно. Бірақ онсыз кішкене қиын екен. Бұл жерде бәрі бірге отыр. И кесет. Ви. Сол ви на жерде тоже. Но мне кажется, концерт на зал ма бірдене. Но я сама не поняла, что это такое. Концертный зал, либо стадион. Ага. Значит, тоже Джунгук не идея забыл дать черно-белый именно стив. Был же бір-бір день курсеты тұрады, но сам же еще адамды курсеты басында, потом на жерде қалған 5 адамды курсеты, и на жерде қалған 7 адамды курсеты. Да-да-да. Красота. Каждый сиуман в удовольствие, это каждый скрин, каждый момент, это нью-гитралы лукой. На ортанғы бет. Конечно, маған на жерде кішкене қиынды болды менде ортанғы бет. Иткені на жерде закрепить етудің өзі, менде скрепка, өте өзін скрепка алып қойғам, сондықтан да бұл жерде маған түстек мен арасын кесу керек болды. Және бұл жерде менен дақсыз болмай қалды, конечно. Бірақ менің идеям іске асырылды. Мен ойлағаным жүзеге асырылды. Прям красота. Мына бет прям бірге келгені в тему сходится. Потому что мен бұны ойластырып істеген жоқпын. Өйткені әр бетті мен бөлек істедім. Иә, анау джиннің беті вообще-то мына жақ бет жақта болу керек еді. Бірақ ол мына жаққа кетіп қалды. Все вырубились на жақта. Но менде клипті көргенде сіздер байқамайсыздар, ана жерде қараңыздар, бүкіл вырубились. Нам джин джиминді құлап отыр. И бізде джимин, ой, джин қалды. Джин. И получается. А-та-та-тан. Маған осы фото ұнайды бәрінен гөрі, өте әдемі. Мен осыны мен обложка қоямын деп ойлағам, бірақ получается болмай қалды. Сосын мен оны қойған жоқпын, жарайды қоймай қояйын деп. Улыбка Пак Чи Мина. Чын қызық. Мына жерде вообще видео болып кеткен. Сөйтсе мына жерде тұр дейді. Это Намджун мен Джунгук. Как всегда, если Намджунға қарап Джунгук биг хитқа келсе, а если Намджун болмағанда биг хитқа Джунгук келмеуші еді. Конечно. Мына жерде мен мейкингді көрдім. BTS эпизод болды ғой деймін. Сол кезде Джунгук өзі камерасын жоғалтып көрсетпей отыра қалайын деген, но это не получилось, поэтому камерасын қойып арасында оған көмек керек болып тұрды, өйткені ол өзі де түсу керек болды. А так ол өзі басқа адамдар түсіріп үйренген, сондықтан да өзі айтқан, короче. Мына жанағының жартысы. Бана қара беттерінің жартысы. Киондым. Намджун. Этимин. Бүкілін түсірген ғой, керемет. Прям. Та-та-та. Мен мына беттен қимағанда бәрі түзу болып жетті. Бір сықиып қи жүрдім да. Пысық сынып. Ойладым ғой. Ай, шуга нам сюрприз сделал гитарамен. Чаченька-то. Ви у нас водитель. Это было немножко неожиданно. Интересно, когда Арем будет водить? Мы будем милон, да? Трот тулин был, да? Трот. И сол жерде біреу джин-джин-джин деген айтты. Мен бір түрлі оқып сонды тыңдап. Да, мына фото да керемет. Если сіздерге жасаған несі қызық болса, қалай айтсат? Behind the scene дейін ба? BTS-і. Қызық болса екер сіздерге, мен видео ретінде шығар алам.
потому что мы не жасаған процесс қызық емес сияқты өткен мен Джимин мен промис жасаған кезде он почти ешкім көріп отқан жоқ болды көбісі анбуксинг деп жазылып тұрғанды көрді I remember Джонгук как всегда табақ жеп отыратын еді несінде бидің релизі болар кезде бізде прямой эфир болды сол кезде ол мә көп нәрсе жеп отырды ғой Джонгук деген Джонгук қой и поэтому он Джонгук но жаңағы соңғы беттері бандығымен келетін где-то бұл жерден мен айтайын 16 бет бар 16 бет и бүкіл скриндар қолданылған 16 бетке почти менің қарағанымша 16 20 бет скриндар болады ары қарай можно будет та-та-тан и былай мынаны BTS-тер өздері көріп отырып не істеді ғой камбэк шоу болған кезде камбэк лайв болған кезде V-Live-та бізде жігіттер өздері көріп отырды и бұл жерде юнгидің несі әдемі деп айтты ну и мен решила осы фотоны қолдануға мен мына жердегі ортадағы фотоны қолдан юнгидің несі профилі әдемі деді мына жерде юнги әдемі отыр деді поэтому мен осы суретті ортасына қолдандым жетеуінің суретін надеюсь бізде юнги тезірек қайтып келеді мына жер уже матовый болғаны уже сызылған бірдеңелер көрінеді уже маған мынаның несі ұнайды обложкасы өте керемет жасалған мен бұны көрсетемін анау QR кодты қалай сканировать еткен кезде қалай көрсететінін кіруді еп па жау юфория тағы да сіздерге айтатын мен сіздерге бір нені көрсетейін бракты когда нені жасаған кезде всегда браксыз болмайды и менде мынау бет брак болып қалды в общем мына жерде идеально мына жерде не идеально өйткені мына жерде екі сурет мына астында болу керек болған да и мынаның астында тағы бір сурет болу керек болған получается мынау какой то брак ретінде шығып кетті мен өзім түсінбей қалдым неге солай шығарғанын бірақ мына жерде качество прям блин вкус там айтып жүр качество керемет вот. Качество керемет мына жер мынау матовый бумага матовый бумаганы мен бұрын бағаламағанмын поэтому қарасам мына жер матовый бумага керемет матовый бумага бүгін сатып алып мен өзім таңғалып отырмын соған матовый бумагаға и мен мынандай степлер алдым осы степлермен істедім бірақ бұл степлер өте ұзын екен и маған бұның жартысын кесу керек болды короче в будущем я буду знать мен көптеген қателіктер істеп жатырмын и сол қателіктерден мен өзім біліп жатырмын қалай болыватқанын в общем сіздерге ұнады деген үміттемін сіздер де тағы да қандай клиппен скринбук көргілеріңіз келеді маған комментарияға қалдырыңыздар мен обязательно оны істеп көруге тырысамын менде қазір дизайн дайын J-Hope ну переплетпен жасайтын альбомдар ол J-Hope Airplane ой какой Airplane J-Hope Hope World сосын агустидікі дайын менде агусти дечита дайын тұр менде тағы хасунның несіне тоже жасаған хасунның осы несіне альбом заказ бере алмай қалдым поэтому мен оған скринбук жасадым и эйфория дайын тұр BTS-тікі эйфория дизайн дайын тұр просто дизайн туралы айтып тұрмын мен сосын осылар ғана ғой деймін не пока что дайын тұрған сіздерге ұнады деген үміттемін мен комментарияға күтемін қандай клип қандай керемет клиптер бар қандай керемет клиптермен керемет скринбук жасауға болады екен маған жазыңыздар лайк күтемін подписка күтемін комментарий күтемін қалай болғанын ұнады маған жоқ па сенімен бірге болған роза мен бірге болғандарыңызға рахмет әлде мен бірге болсаңдар деген үміттемін мен де әлі де скринбукті жасауға тырысамын видеоны соңына дейін көрген деген рахмет Yeah.